Бәріңе сәлем достар. Бүгін Тему сайтынан почта арқылы заказ беруді үйренетін боламыз. Ең алдымен астында тұрған «Вы» деген батырмаға кіреміз. Сол жерден адресімізді тіркемеген болсақ, адрес тіркейміз. Адрес тіркеген кезде барлық данныйымыз тұру керек. Және де мына жерде квартираның нешінші квартира екенін барлығын толықтай толтыру керек. Адрес толтыру менде өткен видеомда бар. Қазір видеоның астына описание қалдырып кетемін. Сол жерден қарап толықтай толтырсаңыздар болады. Адресті толықтай тіркегеннен кейін өзімізге керекті товарларды іздейміз. Менде почтамен заказ беру үшін минимальный заказ 18 000 теңге шығып тұр. Яғни мен 18 000 теңгеге сауда жасайтын боламын. Мысалы мен мына көйлектің ішіне кіремін да, өзіме сай размермен өзіме ұнайтын түсін таңдап аламын. Бұл жерден размерін таңдаймын және в корзину дегенді басатын боламын. Енді келесі товарды дәл солай жасаймын. Мына қызыл көйлекке кіремін. Бұл жерден де өзіме керекті түспен размерді таңдап в корзину деген батырманы басамын. Және келесі товарды да дәл осылай корзину деп сақтап алатын боламын. Енді астында тұрған корзина деген батырмаға барамын да, жаңағы осы жерден таңдаған 3 товарым осы жерде тұр. Яғни осылардың барлығын тағы да бір тексеріп шығамыз, түсі мен размері дұрыс екенін. Және астындағы оформить заказ дегенді басамыз. Енді бұл жерде доставканың 2 түрі бар. Біреуі карго арқылы беру, және екіншісі қазпочта арқылы беру. Өткен сабақта біз карго арқылы беруді үйрендік, енді қазпочта арқылы беретін боламыз. Ол үшін астындағы стандарт деген батырманы басамыз, және бұл жерде доставка қай уақытта келетіні көрініп тұр. Яғни 23 июнь мен 8 июльдің арасында келеді деп тұр. Үстінен басып көрген кезде осылай қазпочтаның знагы тұратын болады. Және ең бастысы төбесінде осылай біздің адресіміз бен почтаның индексі толықтай шығып тұру керек. Соны тағы бір тексеріп шығатын боламыз. Одан кейін осылай Каспи картамен төлейтін боламыз. Және астындағы подтвердить заказ деген батырманы басамыз. Мен сіздерге мысал үшін көрсетіп жатқандықтан мен төлемедім. Заказыңызды төлегеннен кейін сіздің товарыңыз ваши заказы деген жерге кіреміз. Сол жерде бүкіл заказдарыңыз тұратын болады. Қашан жіберіледі және қашан жетеді, осы жерден барлығын көресіздер. Заказың қай жерде келе жатқанын толықтай көру үшін отследить деген батырмаға кіреміз. Міне осы жерден сіздің заказыңыз шығып тұрады. Яғни Қазақстанға жеткенше осы жерден қарап отыра аласыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Түсінбеген жерлеріңіз немесе сұрақтарыңыз болса, комментарийға жаза отырыңыздар.